ақшаны аударған кезде Лонгричнің негізгі кабинетіне кіреміз. Адамдарды подписка жазу үшін регистрацияны басамыз. И мынаны Осы жерден шыққан жаңағы ссылканы көшіріп аламыз да, кімді тіркелсе сол адамның WhatsApp-ына жіберіп бересіз. Любой біреуіне жібересіз, саған жібересіз ғой. Осылай жібереміз. Осылай жібереміз. Енді келесі адамның телефонымен ары қарай данныйды толтырып регистрация жасаймыз. Кеше кісілер кетті ғой. Амансыз. Мінекейіңіз. Кеп алдыңыз. Мына ссылканы басамыз. Басқаннан кейін үстінде тұрған спонсордың несі болады? Астында тұрған сіздің ID-іңіз, үстінде тұрған автоматты түрде тіркелген адамға ID шығарып беріп тұр. Мына жерге аты жөнін жазасыз. Удостоверение личностін жазасыз, телефон нөмір жазасыз, паролды өзіңіз қоясыз. 2 рет қайталап жазасыз да, регистрацияны бассаңыз, бірден тіркеліп кетеді. Сіздер сайтқа тіркелгеннен кейін сіздерде ID-ларыңыз болады, аттарыңыз тұрады. Сосын сіздердің салған ақшаларыңызды бізде мына жерде компания наличный счет деп сіздерге осы жерге түсіреді. Сіздер мына жерге ақшаларыңыз түскеннен кейін енді өз аттарыңызда қалай зат аласыздар. Мында главный страницаға кіресіздер. Бұл жерде екі мынаны көріп тұрсыздар ғой. Мынау сіздер тіркелгенде талдайтын заттарыңыз, пакеттеріңіз. Ал мынау повтор зат алған кезде кіретін сайттарыңыз. Мына жерде алдымен біз кіреміз. Егерде $30 тіркелсеңіздер, сіздер мынаны басасыздар. $30 тіркелдіңіздер, купить сразуды басасыздар. Купить сразуды басқаннан кейін сіз жаңағы ID нөміріңізді атыңызды, ID нөміріңізге кіргізген атыңыз бар ғой, соны жазасыздар. Телефон нөміріңізді, сосын мына жерде Астанадасыз, Алматыдан болса, соны жазасыздар. И мына жерге тоже қаланы жазасыздар, қай қала екен. Сосын мына жерге өздеріңіздің толық адрестеріңізді жазасыздар, почта нөмірлеріңізді жазасыздар. Сосын оплата дегенде ана жерде ақшаларыңызды автоматты түрде тартады. Сосын сіздердің заттарыңызды компания өзі салып береді. Тіркелгеннен кейін сіздерде осындай не шығады. Мына ID нөмірлеріңізді міндетті түрде естеріңізде сақтаңыздар, паролдарыңызды сақтайсыздар. Енді экранның бетіне қалай шығарамыз деген кезде, мына астында стрелканы басасыздар. Төмен қарай не қылсаңыздар, мынандай, мына экранна осыны басасыздар. Мынаны, мына жерде қосу белгісі бар, осыны басасыздар. Мына личный кабинет деп шығады. Добавить басасыздар. Енді уже сразу сіздердің соткаларыңыздың бетіне шығып тұрады. Сразу осыны бет бассаңыздар, өздеріңіз прямо өздеріңіздің личный кабинеттеріңізге кіре аласыздар. Көрдіңіздер ма?